Тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңында Достық үйінде салтанатты мерекелік шара өтті. Оның өзі этномәдени бірлестіктеріне әкім гранттарын беруге арналды. Қазақстан халқы ассамблеясы қоғамды тұтастыратын тетіктердің біріне айналды. Бұл этносаралық қатынастардың қазақстандық моделі іске асыруда өз септігін тигізді. Қалыптасқан уақытынан бастап ол ұлттық саясатын барлық спектрі бойынша мемлекеттік актілерді қабылдауға тікелей қатысады. Ассамблеяның ең маңызды міндеті этносаралық қатынастарды саясиландыруға жол бермеуде. Сондықтан да ассамблея мен ұлттық мәдени құрылықтардың бастау алған бастама әрдайым мемлекеттік деңгейде қолдау табады. Құрметті екібастұздықтар! Бүгінгі шараға қатысып отырған баратарыңызға Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күнімен шын жүректен құттықтаймын. Бүгін біз мықты, гүлденген мемлекетте өмір сүріп жатырмыз, сондықтан біз өз еліміздің ертеңіне, балаларымыздың жарқын болашағына сенеміз. Біздің барлық жетістігіміз бен жеңістеріміз бұл. Ең алдымен барлық қазақстандықтардың ұлттық және діни көз қарастарының әртүрлігіне қарамай адал және мызғымас достығының нәтижесі. Бірлік пен берекені шайқалтпай сақтау үлкен еңбекті талап етеді. Осынау мереке күндері ел игілігі үшін жасап жатқан еңбектеріңізге табыс тілеймін. Достық үйі Екібастұзда 2004 жылдан бері жұмыс істеп жатса, содан бергі жылдары оның құрамында қоғамдық келісім кеңесі, аналар кеңесі, жастар деп аталынған жастар кеңесі ашылды. Әрине, басты мақтанышы 13 этномәдени бірлестіктері. Бұл күні Ана Лағаты қоғамдық бірлестігіне Әзірбайжан, Арарат армян, Братство славян, Баяхат еврей, Возрождение неміс, Вайнах шешен ингуш, Дуслик хайот өзбек, Светанак украин, Полония поляк, Шасон кәріс, Шатлық татар башқұрт, Беларус этномәдени бірлестіктеріне Екібастұз қаласы әкімінің гранттары табысталды. От имени наших председателей поблагодарить. Біздің этномәдени бірлестіктері басшыларының атынан біздің қала әкімдігіне әрдайым қолдау білдіріп отырғандарыңыз үшін ризашылығымызды білдіреміз. Еліміздің 30 жылдығы мен мерекемен құттықтаймын. Біздің еліміз гүлденіп дами берсін. Біздің балаларымыз бен немерелеріміз осы ел үшін жұмыс істеп, осы елде бақытты ғұмыр кешсін. Салтанатты мерекелік шара этномәдени бірлестіктердің көркем өнерпаздары дайындаған мерекелік концертпен жалғасты. Сахнада әр тілде ән айтылып, ұлттық билер биленді.